Халықаралық әйелдер мерекесіне орай Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіш те ғасыр жасаған әжелерді құттықтады. Бұл жылдың кезекті шуақты күніне аман жеткен төрт отбасының қазналарына айтулы мерекеде ақжаулықтар сыйға тартылды. Ардақты әжелердің ақпатасына кенелді. Ордабасы ауданы бойынша ғасыр жасаған ата-әжелердің саны небәрі 8 ғана. Осы жасқа дейін қоғамдағы түрлі өзгерістермен тұспа-тұс келген жандар бүгінде шөбере шөпшектерінің қызығын көруде. Төрт ұрпақтың куәсі болған әжелерді 8-ші наурыз мерекесіне орай халық қалаулысы Дулат Назарбекұлы арнайы құттықтады. Қажымұқан ауылында 1920 жылы дүниеге келген Ақсұлу Есбатырқызы бүгінде 2 ұл 5 қыз тәрбиелеп, одан 36 немере мен 61 шөбере көріп отыр. Әлі де бақуатты әжеміз бізге деген ыстық лебізі мен батасын да берді. Ой, жасадық қой, көрдік, соғысты да өткіздік, соғысты жүрдік қой әбден біртіла. Ой, бой, көрдік қой соғыстың рахатын. Ау менесің мініп ата, дарай берсің қыдыр ата, көргенерің жақсылық болсын, өмірде жамасылық көрмеңдер. Мен құсап жүзгөзетіп өмірлі шөбірі, немелі шөбірі болыңдар. Айналайындар, көргіндерің жақсылық болсын. Өмір бақи жамасылық көрмеңдер айын. Рахмет, апа. Не тілесіңдер, тілектерге жетіңдер. Мені жасыма жетіңдер, жамасылық көрмеңдер өмірді. Бақ қарап қызылдарым айналайын. Жүрген жерлерің күлді болсын, бақытты болсын. Бала шағаларым көп бол, мен құсап айналайын. Әр бала жетеу. Жетеуде сол бала шағасы бар, бәрі айтуыр. Құдайың бергендері. Ордабасы ауданына қарасты ауылдарды аралаған біздер атбасын Көктөбе елді мекеніне бұрдық. Қызықты болған жайт, бір ғасырды еңсерген әженің бүгінде неменесі бар екен. Сонымен қатар 7 ұл 3 қызды өсіріп, олардан 105 немере, 47 шөбере, 5 шөпшек тараған. Қайырын қаршықтың алдыңнан түсіндің. Жалы қайын жалы қайса. Сапар шексе? Аса. Сәтті. Сәттерім сәтті өсін. Қайда жүрсе аман болды. Өмірлеріңдің өсін шырақты. Ақтыңдар. Ақ қолсың қазір дәрсін. Ақтымақ берсін. Кетпестен бүт. Кенпей берсін. Аллаға шүкір, мына келіндер қарап отыр, асты үстіне түсіп. Аллаға шүкір, бақытты анамыз. Біз де бақыттымыз, осындай анамыз барына Құдайға шүкір, тоба. Міне осы кісінің арқасында. Жасын бере берсін. Иә, осы кісінің арқасында өсіп өніп отырмыз Құдайға шүкір. Қаншама жылды артқа тастап, осы күнге жету қарттар үшін оңай емес. Қайсысының болмасын денсаулығы сыр берері анық. Келесі сапарымыз Бөген ауылында болды. Онда Қалия Қамысбай деген әжеміз тұрады. 8 баланың анасы бүгінде 38 немере, 92 шөбере, 5 шөпшектің қызығын көруде. Болсын, басам, болсын, тасырхан, берекелі болсын. Құдай бәле жәлерден сақтасын. Өмірлер ұзақ болсын. Көлген бақ дәулет болсын. Алла деген арымыз, Алланды салымыз. Әумин Алла. Әумин Аллаху Акбар. Ордабасы ауданында тұратын әжелердің үйіне кіріп, кішкене болсын қуаныш сыйлағымыз келген айғақ ұжымы үлкен кісілердің батасын алуға құштар болдық. Соңғы бағытты Шұбарсу ауылына бұрған біздер мұнда Пиялай Төреқұлова есімді 101 жастағы әженің үйіне тоқтадық. 9 бала тәрбиелеген әже 44 немере мен 59 шөбере көруде. Ай, бақытты болсын. Ай, бақытты болсын. Қашықтан шөмірінді болсын. Дендерін сағын әп, күнір. Болдың өлсін. Амин. Амин, рахмет апа. Әйгерім Орынбасар, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.